Ғабиден Қожахмет, «Соғыс жылғы аналар». Өтсе де күн, есімің ескерілер, ұрпағыңның жадынан өшпедіңдер. Соғыс жылғы аналар, өйткені рас, болмыс асқақ, өзгеше басқа едіңдер. Тыныштықтың сілкінтіп соғыс таңын, көрді ұлдарды дұшпанмен алысқанын, берді оларға күш қуат ақ тілегін, түсірмеді елге тән намыстарын. Ұялатар ана ғой санаға арман, жетелейтін сол үміт баланы алдан. Намысты ұлда туатын шығар бәлкім, өздеріңдей намысты аналардан. Өтті уақыт, ана үміт, ана арман, құлындарын күтуден жараланған. Соғыс бүгін кешірім сұрай қалса, сұрау керек кешірімді аналардан. Пейілі де бір болған тілек елмен, сол ақ тілек жеңіспен бірге келген. Мың дастанға лайық жансыңдар ау, жетпейді екен болмысы бір өлең.